Амансыздар ма, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы өшеттің бөлімін және ағылын иррационалдан арылту. Оқу мақсаты өшет бөлімін иррационалдан арылту. Балалар, біз мұна өрнекті ұшамбауымыз керек. Түбір асты 15, азайты түбір асты 60, қосылған 3, түбір асты 135. Қараңыздар, бұл өрнекті шешу үшін біз әрбір түбір астындағы өрнекті жеке дара қарастырып алайық. Шешу түбір асты 60 санын былай қарастыруымызға болады. 4 және 15 санның көбейтіндісі ретінде. Ал арифметикалық квадрат түбірдің қасиетіне негізделіп отырып, бұл түбір астындағы өрнектегі көбейткіштердің әрбіреуін жеке дара түбірдің астына алып жазуымызға болады. Түбір асты 4 көбейтілген түбір асты 15. Бұдан келіп шығатыны, сіздер білесіздер, түбір асты 4-тен 2 шығады, ал түбір асты 15-тен ешқандай саны шықпайды. Сондықтан жауабымыз тең болады екен 2 түбір асты 15 санына. Балалар, келесі қосылғышымызды қарастырайық. 3 түбір асты 135 саны. Бұл жерде 3 саны алдында көбейткіш ретінде қала береді. Ал түбір астындағы 135 санын 2 санның көбейтіндісі ретінде қарастырамыз. 9 және 15. Арифметикалық квадрат түбірдің қасиетіне негізделе отырып, бұл 2 санның көбейтіндісін түбір астындағы жеке дара түбірдің астына енгізіп жазуға болатыны сіздерге мәлім. Бұдан келіп шығатыны, түбір астында 3 көбейтілген түбір асты 9, көбейтілген түбір асты 15 деп жазып алуға болады. Одан шығады, түбір асты 9-дан 3 шығады. Сонда бізде болады, 3 көбейтілген 3, түбір асты 15 сол қалпы қала береді. Бұл көрнекті ықшамдай келе, бізде жауап 9 түбір асты 15 саны шығады. Онда біз мына түбір асты 15 минус түбір асты 60 қосылған 3 түбір асты 135 өрнегінің мәні әрмен қарай ықшамдай келе, түбір асты 15 минус 2 түбір асты 15 қосылған 9 түбір асты 15 деп аламыз. Одан келіп шығатыны тең болады 8 түбір асты 15 саны деп шығады екен. Балалар, келесі тапсырмаға назар аударайық. Бұл тапсырмада, балалар, біз бөлшектің бөлімін иррационалдан босатуымыз керек. Яғни бөлшектің бөлімінде қандай иррационалдық тұр? Түбір асты 5 минус түбір асты 3 санынан босатуымыз керек. Ол үшін біз міндетті түрде ережеге негізделеміз. Бөлшектің бөлімін иррационалдан босату үшін біз теңдес осы өрнектің ағымында бөлімде оның теңдес өрнегіне көбейтуіміз керек. Егер минус таңбамен алынған болса, теңдес өрнек плюс таңбамен алынады. Ал егер плюс таңбамен алынған болса, минус таңбамен аламыз теңдес өрнегін. Бұл есептің шешуін қарастырып жіберейік. 2 бөлінген түбір асты 5 минус түбір асты 3 тең болады. Жаңа мен айтып өткенімдей, бұл бөлшектің бөлімін және ағымын бөлшектің бөліміндегі өрнектің түйіндес өрнегіне көбейтуіміз керек. Ол болады екен, балалар, ағымында 2 жақша ішінде түбір асты 5 қосылған түбір асты 3 бөлімінде түбір асты 5 минус түбір асты 3-ті көбейтеміз түйіндес өрнегіне түбір асты 5 қосылған түбір асты 3-ке. Одан келіп шығатыны тең болады. Ағымында сол өрнек қалады, сол өрнек қалады. Ал бөлімінде қарап отырсаңыздар, бұл нені беріп тұр, балалар? Сіздердің 7-ші класта өткен қысқаша көбейту формуласын бергелі тұр. Ол болады а квадрат минус б квадрат. Яғни біздің жағдайымыздағы өрнекке негізделе отырсақ, түбір асты 5-тің квадраты минус түбір асты 3-тің квадраты деп шығады. Одан тең болады 2 жақша ішінде түбір асты 5 қосылған түбір асты 3, ал бөлімінде қарап отырсаңыздар, арифметикалық квадрат түбірдің қасиетіне негізделе отырып, түбір асты 5-тің квадратынан 5 саны шығады, түбір асты 3-тің квадратынан 3 саны шығады, ал екеуінің айырмасы бізге 2 санын береді. 2 сан мен 2 санын қысқарып кеткен кезде бізде түбір асты 5 қосылған түбір асты 3 өрнегі шығады.
Біздің есебіміздің жауабы осы. Балалар, келесі есепке назар аударайық. Келесі есебімізде бөлшекті қысқартыңдар депті. Бұл бөлшекте а оның а квадрат минус 5 бөлімінде а минус түбірасты 5. Ал балалар, енді бұл есептің шешуіне негізделейік. Шешу. Қараңыздар балалар, бірінші алымдағы бөлнекті алып жеке дара қарастырып аламыз. А квадрат минус 5 ол тең болады. А квадрат минус. Ал 5-ті түбірдің астында 5 санның квадраты ретінде қарастыруға болады екен. Одан келіп шығатыны а квадрат минус б квадрат қысқаша көбейту формуласына негізделіп отырып, біз екі жақшаға жіктеп жазамыз. А минус түбірасты 5 және а плюс түбірасты 5 саны ретінде. Сондықтан, балалар, мына берілген бөлшекті, яғни а квадрат минус 5 бөлінген а минус түбірасты 5 ол тең болады. Жаңағы біз айтып өткендей, біз а квадрат минус 5-ті жіктеп жазамыз. А минус түбірасты 5 және а плюс түбірасты 5-тердің көбейтінісі ретінде. Бөлшектің бөлімінде а минус түбірасты 5. Осы арада қарап отырсаңыздар, а минус түбірасты 5 және а минус түбірасты 5 екеуі қысқарып кеткенде, біздің жауабымыз мына өрнектің өзі болады екен. Яғни жауабымыз а қосылған түбірасты 5-ке тең екен балалар. Балалар, біз келесі есептерді қарастырайық. Бұл жерде бөлшектің алымын рационал санға келтіріңдер деп тұр. Мен сіздерге бірінші, яғни а есебін және г есебін қазір сіздерге көрсетіп өтемін. Балалар, мына есепке назар аударайық. Мен сіздерге а есебін және г есебін талдап бердім деп тұр. Яғни есептің шартына былай деп тұр. Бөлшектің алымын рационал санға келтіріңіздер деп. Онда мен былай жасаймын. Түбірдің астындағы 2 санына түбір астында 2 санын көбейтемін. Алымда, яғни бөлімде бұл бөлшектің түбір астында 2 санына көбейтемін. Сонда менде келіп шығатыны, сіздер білесіздер, түбір астында 2, ол жақшы сыртында квадраты деп қоям, 2, түбір астында 2. Сонда сіздерден шығады, алымында 2, арифметикалық квадрат түбірдің қасиетіне негізделіп отырсаңыздар, бөлімде 2 түбір астында 2. 2 саны мен 2 саны алым мен бөлімде 2 сандар қысқарса, бізде болады 1 түбір астында 2. Яғни 1 санның түбір астында 2 санына қатынасына тең екен. Енді балалар, екінші бөлшекті қарастырайық. Екінші бөлшегімізде алымда түбір астында x минус түбір астында y бөлінген z. Онда мен берілген бөлшектің алымында бөлімінде мына алымда тұрған өрнектің теңдес өрнегіне көбейтіп шығам. Онда біздің берілген бөлшегіміздің түрі мына түрге келеді екен балалар. Түбір асты x минус түбір асты y, түбір асты x плюс түбір асты y. Бөлшектің бөлімінде z көбейтілген түбір асты x плюс түбір асты y тең болады. Бұл жерде біз негізделеміз мына қысқаша көбейту формуласына. А минус b көбейтілген а плюс b ол тең болады а квадрат минус b квадрат. Мына берілген алымда берілген өрнекті жинақтай келсек, бізде x квадрат минус y квадрат, яғни түбірдің астында x-тің квадраты минус түбірдің астында y-тің квадратына тең болады. Ал бөлімінде сол қалпы өзгеріссіз қалады. Түбір асты x плюс түбір асты y тең болады. Бұдан келіп шығатыны балалар, бізде x минус y бөлшектің бөлімінде z жақша ішінде түбір асты x плюс түбір асты y. Сонда біздің өрнегіміздің түрі алымда x минус y, ал бөлімде z түбір асты x плюс түбір асты y-ге көбейтіндісіне тең екен.